Bizde bugün konakta Saymir Ahmetov. Saymir Ağa, assalamu aleykum. Soñğı kездесуіңізді 22 мамыр күні өткізген екенсіз. Араға бір ай салып рингке шығасыз. Қалыпқа келіп үлгердіңіз бе? Жалпы сол бой жайлы бір екі ауыз сөз айтып өтсеңіз. После боя восстановился хорошо. В принципе, бою травмы не получил, я без травм провел. Хорошо восстановился, я готов на бой драться. 27 маусым күндегі жекпе-жегіңізге дайындығыңыз қалай? Ойдағыдай ма? Подготовка проходит отлично. Алмаз Ага, спасибо тренеру нашему. Готовит, обучает. Хорошо готовимся. День-два раз тренируемся. Қарсыласыңызды зерттеп, әлсіз сұрын аңғарып үлгердіңіз бе? Жалпы қарсыласыңыз жайында бір-екі ауыз сөз. Соперника знаю лично. Тренировался с ним вместе. Тренировались. Он к нам в зал ходил тренироваться. Боролись, тренировались. Вот так вот. Желаем удачи сопернику. Саймир Ахмедов, ол да жақсы өскеп отыр. Аз уақыттың ішінде қазір. Жарты жылдың ішінде белбеуді алып келдік. Қырғызстаннан өзі. Менің клубымда енді осы Қырғызстаннан өзі үшінші белбеу алған. Құдай қаласа, қалғандарынан да күтемін. Бәрі бір алланың қолында. Жігіттер еңбегі жақсы. Аламыз деген ойдамын. Мотивация беру жағынан қалай? Иә, иә. Ақпарат енді оны әр байесті қарайсың ғой. Гладиатор клубының дулаты қой деймін, иә. Ол жігітті танимын, оның тренерлерін де танимын. Бәріміз жақсы араласамыз. Бірақ енді бой бізге солай беріп отыр. Алғашқы айтқан. Біз шешпейміз, онымен шықпаймыз деп айта алмаймыз. Біздің Саймир онымен даже дос сияқты. Бірақ енді ол біздің қолда емес, бізге солай бой берілді. Біз оны принимать етуге тура келді. Принимать еттіген, құдай қаласа оны тек қана бой көрсетеді.